Жұрт айбетіне үй салып жатыр. 2040 жылға дейін құрылыс аяқталады деген жоспар бар. Өзгелер аспанды армандай бастады, ал біреулер елде баспана салатын жер таппай жүр. Бір ғана Астананың өзінде учаскеге кезекке тұрғандардың саны қала мүмкіндігінен 20 есе асып кеткен. Амал таусылған халық енді жаппай айға көшеміз деп отыр. Одан басқа шара жоқ дейді, өйткені елде құрылыс материалдарының құны да шарықтаған. Өз үйім өлің төсегім дейтіндер енді не істейді? Аружан Затабек тақырыпты тарқатады. Менің де Астанада тұрып жатқаныма шамамен бір 5 жылдан асты. Маған да Астанадан үйлі болу бақыты бұйырса екен деп бүгін міне құрылыс материалдарының бағасын көруге келіп едім. Бірақ шынымен де үй салу үлкен қажыр қайратты, оны есептемегенде үлкен қаражатты қажет ететін секілді. Базар іші қызған тіршілік, шегемен шелектен бастап шаруаға қажеттінің бәрі бар. Қаражатыңа қарай қарекетін қыласың. Не алып жүрсің, не іздеп жүрсің? Цемент. Цемент. Үй салып жатсыз ба? Иә, иә. Қай жақтан салып жатсыз дейді? Талапкер. Талапкерден. Қиын емес пе екен үй салу? Қиын негіз. Жердің өзін қанша алдыңыз? Жердің өзі 1,5 миллион шығар соткасына. Үй салудан бұрын құрылыс материалдарының бағасын бағамдап алған жөн. Бір жылда олардың құны 2 есе өскен. Нақтырақ тас 30%-ке, тазартылған мұнай өнімі 25%-ға қымбаттаған. Бұдан бөлек әк, гипс және бетон, құм, саз бен цементтің де арзанын табу қиын. Жер үй өзін салайын десең не выгодно? 2 есе 3 есе шығып кетеді бағасы. Материалдың масқара қымбат қазір бәрі. Құрылыс материалдарының құны әсіресе Астана мен Қарағанды қалаларында көтерілген. Ұлытау, Шымкент қаласы мен Ақтөбе облысында да бағаның шарықтағаны байқалады. Қош, үй салар кезде жұмысшы табу да үлкен мәселе. Бастапқыда мән бермеуіміз мүмкін, бірақ кірпішіңнің қалай қаланатына құрылысшыға байланысты. Бізде баспана салатындардың көбі жұмысшыларды көрші мемлекеттен алдыртамыз дейді. Жұмысшыларды қайдан алдыртамыз? Өзбекстаннан. Неге осы біз жұмысшылар... Арзан істейді. Арзан істейді. Ал біздің қазақ жігіттер қымбат сұрай ма? Иә. Бағаның өскенін кәсіпкерлер де мойындайды. Жыл сайын өзі 100 теңге, 200 теңге қосылып тұрады. Олғандай не емес, қатты қымбаттау или қатты түсіп кетуі деген жоқ. Ол фирмаға байланысты ғой. Ас су ішпесек те үйді үйтіп бүйтіп тұрғызармыз. Бірақ одан кейін оның ішкі құрылыстары басталады. Сылағы мен бояуы, түс қағазы тағы бар. Цементке мына неге мына құрылыс нелеріне мына материалды сместерге мына соларға өсіп жатыр баға. Тоқтаусыз өсіп жатыр. Біз әңгімені әріден бастап кеткен секілдіміз. Негізі үй соғатын адамның алдынан кезігетін бірінші мәселе жер алу. Ақшасын былай қойғанда алаяқ көп. Қазір үй сатамын деген адамды 1000 шоқып 100 қарау керек. Бір жерді 10 адамға сатқандар туралы жиі естігеніміз сонша таңғалмайтын болдық. Қазір Астана көлемінде жер алу деген қымбат болып кетті. Алып алған адамдар қымбатқа сатып жатыр. Астанада бос жатқан жер жоқ. Сондықтан 2007 жылдан бері тұрғындарға жеке учаскі берілмейді. Ал кезекте 250 мыңға жуық адам тұр. Жеке тұрғын үй құрылысы үшін қалада жер учаскелерін беру көзделмейді. Қала әкімдігі елорда тұрғындарын тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесін, көп пәтерлі тұрғын үй кешендерін, оның ішінде әлеуметтік тұрғын үй салу арқылы шешеді. Иә, үй салу оңай емес, жүйкеңізді тоздырары белгілі. Бірақ өз үйім өлең төсегімнің жырын жырлауға не жетсін. Біз атаған сатылардан сүрінбей өтіп, үйлі болсаңыз, қоныс тойға шақырыңыз. Аружан Затабек, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.